арна өз жұмысын жалғастырат. Эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Сенаторлар балаларды денсаулығы мен дамуына зардабын тигізетін ақпараттан қорғау туралы заң жобасын қабылдады. Осылайша депутаттар жасөспірімдерді ғаламтор арқылы таралып жатқан зиянды ақпараттардан қорғауға мүдделі. Олар балалардың жас мөлшеріне сай келетін ақпараттарды ғана алуға мүмкіндік жасау керек деп отыр. Әйтпесе, бұл қауіптің әсері жыл санап күшейіп барады. Келешек ұрпақты зиянды дерттерден қорғау жайын дамыған елдердің өзі басты мәселенің қатарына қойып отыр. Мәселен, ақыш Европа елдерімен орталық оңтүстік Корея, Жапония мемлекеттерінде мұндай құжаттар қолға алынған. Оларда жеткіншектерді рухани азыратын ақпараттан қорғауға арналған құқықтық шаралар бар. Сондықтан біздің елімізде ақпараттық өнімді марклауды жүзеге асыратын субъектілерді анықтау қажет. Сондай жеткіншектердің денсаулығына, психикасына зардабын тигізетін сайттарды бұғаттау керектігін алға тартты. Жан-жақты информацияның тасқыны келіп жатыр. Ол өзін адамдарды өзгертіп жіберіп жатыр. Суицид қиып итермелеп жатыр. Баяғы синий код дегенді білесіздер. Осындай нәрсені сақтамаудың бірден-бір шарты бұл осы заңды қабылдау, тек қана заңмен емес, бұл қоғам болып көрсететін нәрсе. Әркім өзінің бала шағасына ие болу керек. Әсіресе бұл жерде ата-аналардың да мойнына түсетін жүк өте үлкен. Қанша жерден таңба қойсаңыз да, маркировка қойсаңыз да, басқа қойсаңыз да, тұтынушыларды я болмаса өндірушілерге бұлай тосқауыл қойсаңыз да, қоғам болуымен күреспесе, ата-аналар өзінің баласына ие болмаса, ол оңай шаруа емес. Бала тәрбиесі қазір қоғам салғырт қарайтын мәселенің бірі осы. Аласынадағы оқушылар сарайы осы олқылықтың орын толтыруға ұмтылады. Балалық шақтың бойтұмары жазғы лагері соның дәлелі секілді. Лагерге 7 мен 11 жас аралығындағы 100-ден астам бүлдіршін қатысады. Олар үшін 20 үйірме қызмет етеді. Балалар бассейні, шахмат, дизайн, робототехника және қолөнер сабақтарын меңгеріп, жан-жақты дамиды. Оқушылар сарайында бұдан 5 жыл бұрын жазғы демалыс академиясы жобасы қолға алынды. Жоба 4 бағыт бойынша жұмыс істейді. Негізгі мақсат мектеп жасындағы балалардың шығармашылық әлеуетін дамыту, денсаулығын нығайту, сондай-ақ патриоттық қасиетті дарыту. Бала жан-жақты дамиды, спорттық жағынан да дамиды, қолдарының моторикасын да дамытады, білімін де арттырады. Одан бөлек ғылыми танымдық бейне баяндар, бейне фильмдер көреді, яғни көп нәрсе өздеріне рухани азық алады деп ойлаймыз. Осы 5 жылдың ішінде жылдан жылға біздің балаларымыз көбейіп келеді. Қазіргі таңда бізге бір осы жазғы уақыттың өзінде 5000 баладай қатысып жатыр. Мен болашақта дизайнер болғым келеді. Мен сол үшін осы дизайн бөліміне қатысып жүрмін. Біз осы жерде сумка және киімдер тігеміз. Ол маған өте ұнайды. Үміт пен үрей, күдік пен қуаныш қатар өрілген күндер басталды елімізде. Биылғы түлектер жоғарғы оқу орнына түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып жатыр. Кешегі күннің нәтижесі белгілі болды. Тест тапсырған 13879 түлектің 11795-і жоғарғы оқу орнына құжат тапсыруға мүмкіндік беретін шекті балға қол жеткізді. Ал өтінішке орай 2102 түлек тиісті бал жинай алмады. Бұл алғашқы күні тестілеуге қатысқандардың 15%. Республика бойынша орташа бал 80.9. Бұл өткен жылғы нәтижемен салыстырғанда шамамен 4%-ға көп. Тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш 137 балл. Бір үміткер сынақты ағылшын тілінде тапсырды. Өтініштердің саны тіркелген біздің базада 14250, ал нақты қатысқан ұлттық бірыңғай тестілеудің саны 13897. Тіркелгенден салыстырған кезде 97-де 5% құрап тұр. Бір факт бойынша аннулируы не болды? Шектеу бал, өздеріңіз білесіздер, 50 бал. Шектеу балдан асқан ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып, аман-есен тапсырды деген кісілердің саны 11795, яғни 84-те 8%.
Бүгін Маңғыстау облысында ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Оған қатысуға биыл мектеп бітірген 4167 түлек өтініш білдірген. Олардың алғашқы легі жергілікті уақытпен таңғы 9-да Ақтау, Жаңаөзен қалалары мен Маңғыстау бейнеу аудандарында тест қабылдау орындарына кірді. Қазіргі уақытта өңірдегі бірегей мемлекеттік жоғары оқу орны ғимаратында Мұнайлы ауданының 500 мыңнан астам түлегі сынақ тапсырып жатыр. Жалпы ұбыты облыс бойынша маусымның 21-27 күндері өтеді. Тестілеу жүретін барлық кешендер ұялы байланыс желісін ажырату және онлайн хабар тарату құрылғыларымен қамтылған. Ата-аналар бейнекамералар орнатылған тест залдарын арнайы бөлмедегі үлкен экраннан көріп отырады. Сондай-ақ Шалғай ауыл балаларын тестілеу орталығына жеткізу және тамақтандыруға аймақ бюджетінен 7 миллионға жуық теңге бөлініп отыр. 4 тест тапсыру пунктінде 46 аудитория сақталған. Жалпы аудиторияларды соңғы үлгідегі техникамен қамтамасыз ету үшін 7 миллионға жуық ақша қарастырылды. Және тамақ жатын орнына байланысты да 6 миллион 800 мың ақша қарастырылды. Бейнеу ауданында 247 баланың 245-і бүгін тестілеуге кірді. Жаңаөзен қаласында 350 баланың 347-сі тестілеуге кірсе, Маңғыстау ауданында 386-ның барлығы да түгел кірді. Түркістан қаласының облыс орталығына айналуы тек қана көне шаһарды емес, сонымен қатар төңіректегі Кентау, Жетісай, Шардара, Сарыағаш сияқты қалалардың дамуына серпін береді. Семейлік әлеуметтанушы ғалым Айрат Базеновтың ой осы. Оның пікірінше, елбасының бұл шешімі тәуелсіз қазақ ел экономикасының аяғынан нық тұруының дәлелі. Және аймақтағы шағын және орта кәсіпкерлікті қарқынды дамытып, жаңа ірі өндіріс ошақтарының пайда болуына сеп болмақ. Түркістан қаласының айналасында орналасқан, мысалы, кезінде біздің ханша ағамыз ашқан Кентау қаласында кен орындарының қарқынды дамуына, жалпы Түркістан қаласындағы кәсіпорындардың ашылуына және оңтүстікке біздің киелі Түркістанға деген ішкі және сыртқы туризмнің қарқынды дамуына мүмкіндік береді. Шымкент енді мегаполис. Енді облыстан дербес әрі өзіндік бюджеті болады. Республикалық маңызы бар қаланың даму көрсеткіші де қарқын алады. Біздің осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Жандос, қайырлы күн. Қаланың бюджеті өзгерді ме? Болашақта қалай дамитын болады? Қайырлы күн, Жанар. Шымкент қаласының бюджеті алдағы жылы 183 миллиард теңге болады деп жоспарланып отыр. Өйткені Шымкент шаһары республикалық маңызы бар қала болғандықтан мұнда көптеген жобалар жүзеге асырылады. Мәселен, Шымкент Сити тұрғын үй алабы ескі қала аумағында Қошқар ата жобасы қолға алынды. Қаланың тұрғыны миллион болғандықтан жаңа жолдар, мектеп, балабақша, ауруханалар салынады. Мұның барлығы жаңа шаһардың болашақ бюджетінің есебінен салынады. Бұл туралы кеңірек Шымкент қаласы әкімінің орынбасары Гүлжан Құрманбековадан сұрап білсек, Гүлжан Мамытқызы, жалпы қаланың бюджеті болашақта қалай өзгереді? Ол алдағы уақытта біріншіден қандай бағыттарға жұмсалады? Осы туралы кеңірек айтып берсеңіз. Өзіңіз айтқандай, бүгінгі Шымкент қаласының бюджеті облыстық және республикалық бюджетті қосқанда 137 миллиардты құрап отыр. Оның ішінде Шымкент қаласының өзіндік кірісі 64 миллиард болатын болса, ол болашақта осы биылғы жылы 83 миллиардқа ұлғаяды деп отырмыз. Себебі осы реттелген қаламыздың салықтары және штраф мәселелері толыққанды осы қала бюджетіне түсетін болады. Нәтижесінде 183 миллиардқа бюджетіміз ұлғаяды деп отырмыз. Республикалық бюджетті қосқанда одан бөлек бұл қаржылар, қосымша табыс қаржылары, ол осы қаламыздың әлеуметтік салаларына жіберіледі. Атап айтатын болсақ, Шымкент қаласында мектептердің құрылыстарына, әлеуметтік аз қамтамасыз етілген халқымыздың жағдайын көтеруге және де осы қаламыздың тұрғын үй бағдарламасына сәйкес тұрғын үйлерді салуға, сквер парктерді салуға, жол, тротуар жолдарды салуға және де осы қаламыздағы барлық денсаулық сақтау басқармаларына келуіне байланысты денсаулық сақтау басқармасының жаңа шығындарына жұмсалатын болады деп күтіп отырмыз. Гүлжан Мамытқызы, әңгімеңізге үлкен рахмет.
Құрметті әртестер, Шымкент қаласы республикалық маңызы бар қала болғандықтан бұнда қаржы салатын инвесторлар да көп болады. Мәселен, бір ғана шетел компанияның өзі бастап кезеңде 160 миллиард теңге қаржы салуды жоспарлап отыр. Оған 12 бөліктен тұратын тұрғын үй алабы салынатын болады. Яғни 5500 баспанадан тұратын ақылды қалалар бой түзейді. Шымсити, сонымен қатар Шымкент қаласындағы құрылыс алаңы 2 есеге ұлғаяды. Бұл баспаналардың барлығы да мемлекеттік 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы арқылы жүзеге асатын болады. Жанар, мендегі бар ақпар әзірге осы, сөз тізгіні өзіңде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Жұмабек болатын. Түркістан түркі әлемнің рухани астанасына айналуы мүмкін. Өйткені қалаға берілген жаңа статус ел абыройын асқақтатып қана қоймайды. Бүкіл түркі халқының инвестициясы осы қалаға салынуы мүмкін. Сенат депутаттары осындай пікір білдірді. Түркістан қаласына көп инвестиция тартылатын болады. Бұл жалпы түркі әлемінің орталығына айналатын қала болады. Былтырғы жылы жалға Түркістан қаласы түркі әлемінің мәдени астанасы жылы болған болатын. Ал енді алдағы уақытта жалпы түрк әлемінің орталығы айналуына толық мүмкіндігі бар қала болады. Бүкіл түрк әлемінің инвестициясы осы Түркістанға келетін болады. 4-5 жылдан ішінде Түркістан, былайша айтқанда, Қазақстандағы ең туризмі мықты дамыған облыс орталығына айналады мен толық сенемін. Ең басы оңтүстік Қазақстан емес, Түркістан облысының құрылғаны. Естеріңізде болса, 19-шы ғасырларда мысалы Түркістан генерал-губернаторлар болды, ол да облыс ресінде. Міне соны біз жүздеген жылдар өткеніңе қайтадан орнына кетірді. Қазақстан халқының 81% цифрлық хабар тарату жүйесімен қамтылды. Бұл туралы бүгін Ақпарат және коммуникациялар министрлігінің қоғамдық кеңесі отырысында сала басшысы Дәурен Абаев мәлімдеді. Жиында ақпаратты Қазақстан 2020 бағдарламасының қорытындылары талқыланды. 5 жыл бойы жүзеге асырылған жоба аясында ел азаматтарын цифрлық хабар тарату жүйесімен қамту көрсеткіші 87%-ке жетуі тиіс болатын. Жоспардың толық орындалмауына радиотехникалық станция құрылысының кеседен кешігіп жатқаны себеп болған. Дегенмен жұмыс бір сәтте де тоқтаған жоқ дейді Дәурен Абаев. Жалпы бағдарлама бойынша мақсатты индикаторлардың тең жартысы орындалған. Ақпаратты Қазақстан 2020 мемлекеттік бағдарламасы 5 жыл жүргізілді. Қазіргі уақытта өз күшін жойды. Мемлекеттік бағдарлама сәтті жүзеге асырылды. Өйткені еліміздегі ақпараттық коммуникациялар технологиялар, мемлекеттік қызмет көрсету мен бұқаралық ақпарат құралдарының саласына қатысты көрсеткіштері жақсарғаны байқап отырмыз. Тек қана былай жария болған хабардың төңірегіндегі министрлік емес, бұл қазір үлкен технологиялық елбасының өзінің берген тапсырмасына сәйкес цифрландыру жаңағы бүкіл біздің коммуникация әлемін жаңа сапаға көтеру, сол арқылы халыққа қызмет көрсету, мемлекеттік қызмет көрсету мәселесінің барлығы қазір осы министрлікте. Соған байланысты біз министрдің бір жылғы есебін тыңдадық бүгін кеңесте, және оған бағытына дұрыс оң баға бердік. 10 тілді меңгерген қос маңғыстаулық азамат Қазақстан Республикасының үздік мемлекеттік қызметшісі байқауында топ жарды. Облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасын басқарып отырған Бауыржан Тұяқов болашақ бағдарламасының түлегі. Ал екінші жеңімпаз Рамир Алекперов өңірдегі қаржы басқармасында бюджеттің атқарылуын қадағалайды. Олар қазақ, орыс тілдерінен өзге ағылшын, түрік, итальян, әзербайжан және лезген тілдерінде еркін сөйлейді. Сайыста шет тілімен қатар заң біліміне жетік екендіктерін дәлелдеп, мемлекеттік органдар қызметін жақсартуға бағытталған жобаны сәтті қорғап шықты. Жалпы республикалық байқауда еліміздегі 90 мыңнан астам мемлекеттік қызметшінің арасынан оза шапқан 20 адам үздік қызметші деп танылды. Бұндай конкурстарды өткізу және олардың қатарынан осындай өз әріптестерімізді үздік ретінде көру барлық мемлекеттік қызметшілерге үлкен ынталылық, мемлекеттік қызметтің болашағының зор екендігін және жалпы мотивациялық тұрғыдан үлкен үлесі бар екендігін айта кеткім келеді. Және біздің осы әріптестеріміз алдағы уақытта өздерінің осындай жетістіктері арқасында әлде биіктен көрінеді, мансаптық өсуге үлкен жол алады деген үмітіміз бар.
Павлодарда өрт сөндіру барысында екі бірдей қызметкер зардап шекті. Күйікпен қатар біреуі аяғынан жарақат алған. Төтенше оқиға қаланың солтүстік өнеркәсіп аумағында болды. Павлодардың бірыңғай кезекшілік диспетчерлік орталығына өрт шыққан туралы ақпарат кешкі 18 сағат 22 минутта түскен. Өрт сөндіруге мамандандырылған 6 техника бірлігі облыстық өртке қарсы күрес қызметінің жеке құрамынан 40 адам жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сүйенсек, алдымен жеке кәсіпорынның аумағында тұрған бензовоз көлігі отқа оранған. Одан кейін қызыл жалын пластик құтылары теген жүк көлігіне ауысыпты. Өртті жою кезінде жарылыс болып, салдарынан екі өрт сөндіруші түрлі жарақат алған. Қазір олардың екеуі де қалалық ауруханада ем алып жатыр. Олардың біреуі жарақат бөліміне түсіпті. Дәл осы сәтте операция жасалып жатыр. Дәрігерлердің айтуынша, жағдайы орташа ауыр деңгейде. Сейчас состояние стабильное, больного стабилизировалось. Науқастардың жағдайлары тұрақты, қосымша медициналық тексеруден өтіп жатыр. Жарақаттары орташа ауыр деңгейде, өмірлеріне қауіп жоқ. Сондықтан қанағаттанарлық деп айтуға болады. Бақыттарына орай жалын бет терісінің беткі қабатын шалған. Пациент сейчас состояние средней степени. Жағдайлары орташа ауыр деңгейде. Кеше түнде бірінші дәрежелі күйікпен түсті. Бір науқастың екі өкшесі сынып кеткен. Қазіргі уақытта операция жүріп жатырмын. Одан кейін бөлімшеге ауыстырылады. Ресейдің Самара мен Пенза облыстарында өлген үй құстарынан алынған сынамалардан құс тұмауының белгілері анықталған. Бұл туралы Челябі облысының Ресей ауыл шаруашылық бақылау басқармасы хабарлады. Батыс Қазақстан облысы өңірі Ресейдің 5 бірдей облысымен шектеседі. Ал құс тұмауының белгілері анықталған Самара облысының аудандары небары 100 шақырымдай жерде. Облыстық аумақтық ветеринарлық инспекциясының ақпаратына сүйенсек, үй құстарына құс тұмауының алдын алу мақсатында вакцина егу жұмыстары 2005 жылдан бері жоспарлы түрде жүргізіліп келеді. Жалпы өңірдегі шаруашылықтар мен жекенің қолында 1 миллион 300 мың бастай құс бар. Жыл соңына дейін солардың 190 мыңына вакцина егу жоспарланған. Құстарға екпе салу жұмыстарына 2 миллион теңге жұмсалмақшы. Облыстық ветеринарлық инспекция мамандарының айтуынша, әзірге өңірде құстардың қандай да бір дертке шалдығу дерегі тіркелмеген. Дегенмен көрші елдегі жағдайға байланысты жағдай толықтай бақылауда. Самара облысынан әкелінетін тиісті тауарлар түрлеріне қатысты бақылау шараларын күшейту мәселелері шекара қызметімен бірге талқыланатын болады, дейді мамандар. Астана бейбіт мекен. Прага төрінде елордамыздың 20 жылдық мерейтойына орай фото көрме ұйымдастырылды. Чехиядағы Қазақстан елшілігінің ұйытқы болуымен өткен іс шараға 20-ға жуық сурет қойылды. Астананың архитектуралық ажары, бір-біріне ұқсамайтын ғимараттары, әрі аппақ мешіті чех қоғамының өкілдеріне ерекше ұнады. Енді ғана 20 жасқа толатын жас қаламызға игі жақсылар ақ тілектерін арнап жатты. Іс шара аясында кітап көрмесі де ұйымдастырылды. Мол жинақтың арасында ерекше көзге түскен қазақ халқының көрнекті жазушысы Ілияс Есенберлиннің көшпенділер еңбегін атап өткеніміз үшін. Еңбектің чех тіліндегі нұсқасын Қазақстанның осы елдегі елшілігі ұсынып отыр. Атап өту керек, көшпенділер тарихи эпопеясы әлемнің 30 тіліне аударылып, 3 миллионға жуық данамен басылып шыққан. Қос көрмені қатар ұйымдастыру арқылы чех халқына Қазақстан халықтарын таныстырғымыз келді, дейді елшілік өкілдері. Міне қазір осы біздің шарамызда Чехия қоғамына Астананың әлеуметтік мәдени саласындағы даму үрдісі туралы, сонымен бірге заманауи құрылыс объектілері таныстырылып отыр. Бізде енді сол жағалауында бірнеше мешіттеріміз бар, я соның бір суреті осы көрмеде орналастырылған, оған да я үлкен қызығушылық танытып отыр. Халықтар достығы жасасын. Достық салтанат құрғанда ғана бизнес байланыстар арта түспек. Достық бар жерде ғана қарудың үні өшеді. Қазақстан халқына және әлем елдеріне бейбіт өмір тілеймін. Ең ыстық тілегімді қабыл алыңыздар. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, әр шаңырақта біздің арна қосулы болсын.